Кеше жауын шашының мол түсуіне байланысты облысы көпбейінді балалар ауруханасының жертөлесін су басу қаупі хабарланды. Сол себепті Зачаган кентінде орналасқан 39-шы су беру станциясының жұмысы уақытша тоқтатылып, 4000-нан астам тұрғын ауызсусыз қалды. Қазір анықталған олқылықтар жойылып, кент халқын ауызсумен қамту қалпына келтірілді. Бүгін таңғы 7-ден бастап, қазір жағдай қалыпты деңгейде. Зашаған кентінде қазіргі ауыз су бар, бірақ қазір жағдайға қараймыз. Егер де түс қайта ағыны судың деңгейі жаңағы жаңбырдың және де еріген қардың суының болуына байланысты деңгейі көтерілсе, біз қайтып жаңағы Зашаған кентінде ПНС 39 су беру станциясының жұмысын тоқтатып, ағыны судың деңгейін қалыпты жағдайға түсіру үшін жұмыстанатын боламыз.